Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін осындай өте жұмсақ, нәзік және жылдам дайындалатын бір стақан пирогын дайындаймыз. Бұл пирогқа ешқандай миксердің қажеті жоқ. Олай болса, видеоның соңына шейін тамашалап, маралмен бірге болыңыздар. Пирогымызды дайындау үшін бізге осы экрандағы заттар қажет болады. Жұмыртқамызды, тұзымызды және құмшекерімізді салып, жақсылап венчикпен араластырамыз. Сонан соң айранымызды құямыз, манная крупамызды саламыз және онымыз бен қопсытқышымызды салып, бәрлігін жақсылап бір текті маса шыққан араластырамыз. Сұйық майымызды құйып араластырамыз. Қамырымыз дайын болды, енді оған кез келген жидек саламыз, менде қарақат жидегі, ол мұздатқыштан шыққан, алдын ала ертіп алған жоқпын, сол күйінде салып, жылдам араластырып, формамызға құямыз. Формамның размері 22 сантиметр, қызып тұрған пеште 180 градуста шамамен 35-40 минут пісіріп аламыз. Піскенін таяқшамен тексеріп көреміз. Егер де беті пісіп арасы әлі піспеген болса, бетін фольгамен жауып, тағы да пешке салып толық пісіреміз. Жидек қосылған ерекше пирогымыз дайын болды. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Егер сіздерге видеоны лайк басып, пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен болған Марал, сау-саламат болыңыздар.